Ал Маңғыстау облысында 10 мектептің директоры жеке кәсіппен айналысқан. Мемлекеттік білім беру ұйымдарының басшыларына кәсіпкерлік арқылы табыс табуға тыйым салынған. Бірақ соған қарамастан заңсыздыққа барған мектеп басшыларына 200 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Ал Қарақия ауданында жеке кәсіпкерлікпен балабақша директоры айналысқаны анықталды. Оның бизнестен түскен 18 миллион теңгеге жуық табысы мемлекет пайдасына тәркіленді. Сондай-ақ бұрын сыбайлас жемқорлық бойынша қылмыс жасаған адамды жұмысқа алған. Құрық портының басшысы да әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Ішінде оны барлық қала Ақтау, Жаңаөзен және аудандарға қатысты мектеп директорлары, одан бөлек 4 мемлекеттік қызметші, одан бөлек 3 жергілікті атқарушы органдарға қарайтын кәсіпорынның басшылары осы кәсіпкерлікпен айналысуға тыйым салынған шектеуді сақтамаған үшін жауапқа тартылды.